Тамақ пісіреміз. Күлпаш көріп жатырмын. Бірінші обязательно картошка ашимыз. Подругам айтады, аршимыз деген не сөз ол дейді. Күлпашты көрмесем тамағымнан ас өтпейді. Қарап отырыңдар, мен картошка тазалағаныма, аршығаныма. Тамақ өзіме ғана жасаймын, сол үшін 2 картошка жетеді. Кішкентай пияз ашимыз. Болды, енді тураймыз бәрін. Переход жасаймын қазір. Болды, турап біттім. Енді майға қуырам. Пиязды қуырамыз. Мына май қызбаған ғой. Достарым, мынандай тамағым бар да, бағана алғам ғой. Бірақ та орғаны әппақ макарон жей алмай қойдым. Томатсыз жей алмайым вообще. Кисло сладкий екен да, кисло сладкийлар ұнамайды. Сол үшін енді білмеймін, мынаны қазір бір бәле қылып жеп қоям, ысырап болмасын деп. Мен қазір спагетти жасайын десем, мен спагеттиді сметанасыз жей алмаймын. Походу макарон жасаймын, как обычно. Бірақ макарон бар ма білмеймін. Макарон жоқ екен, спагетти жасайтын болдым. Картошканы қуырдым. Томатты мен көп салған жақсы көремін. Тамақта томат болмаса вообще дәмі болмайтын сияқты. Салып қойдым. Енді үстіне су құя саламыз. Енді приправалар саламыз. Болды, бетін жауып қоямыз. Пока қайнағанша бір нәрсе көрсетеміз. Аксессуардың сывырткасына 7 күндік проверка жасап жүрмін. Бүгін уже 2-ші күн. Бетімізге жағамыз. Черный точкаларды ағартады, безеуді кішірейтеді. Еще бетті жақсы увлажнять етеді. Базовый уход қой, короче, күнделікті қолдануға болатын. Болып, достар, мен тамағым пісті. Жалғыз тамақ ішіп, сметанасы спагетти жеген ұнамайды. Мынаны спагетти емес, кәдімгі макарон сияқты қуырып жасай салдым. Енді майонезбен жейміз. Маған негізі сметанамен жеген ұнайды. Бірақ магазинге баруға қорқып тұрмын. Итке тастайын ба, Нұрбекке берейін ба?